еліміздің он екі өңірінде коронавирус инфекциясының стелс омикрон түрі анықталды вирустың симптомымен жүгінген пациенттер толық көлемде ем алады карантин енгізілмейді қазір аурудың алдын алу жұмыстары жүріп жатыр және маска режимін енгізуге негіз жоқ деді ажар ғиният 12 регионах обнаружили он өңірде коронавирус инфекциясының омикрон түрінің бірі анықталды бұл стелс амикрон. коронавирус инфекциясының бұл түрі дельта вирусына қарағанда жеңіл өтеді бірақ жылдам мен қауіпті әрі қайтадан ауру алып келеді сонымен қатар оның бүкіл елімізде тарала бастағанын көріп отырмыз